Сіз білесіз бе, апельсин қабығының сіздің денсаулығыңызға пайдасы көп. Оны қаныңыздағы холестерин мөлшерін азайтуға қарсы пайдалануыңызға болады. Каналға тіркеліп, видеоға лайк басыңыз және видеоны соңына дейін көріңіз. Барлық қызықты ақпараттармен бөлісетін боламын. Ең әуелі апельсин қабығын ашып, жақсылап жуамыз. Содан соң ұсақтап тураймыз. Үстіне қайнаған су құйып, біраз уақытқа қалдырамыз. Дайын болған хош иісті сусын дәмді әрі денсаулыққа пайдалы. Оны сусын ретінде, сонымен қатар дәрі-дәрмек ретінде де ішуге болады. Жалпы апельсин қабығының тағы бір пайдасы, оның құрамында нитриттер көптеп кездеседі. Сол себепті бұл жемістің қабығымен бірге жей берсеңіз де болады. Тіпті ішіндегі сүйектерінің де пайдасы бар. Егер күніне бір рет апельсин қабығын шайнап тұрсаңыз, вирустық инфекциядан аман қаласыз. Сондықтан апельсин қабығын лақтырмай, пайдаға асырғаныңыз дұрыс болады.